Әлеуметтік осал топтардың баспана мәселесі шешілмек. Бүгінде облыс бойынша тұрғын үйге мұқтаж кезекте 27670 адам тұр. Осы орайда ел президентінің тапсырмасына сай мұқтаж жандарды қолдау үшін пәтерді жалдау ақысын субсидиялау туралы Нұр Отан партиясы бақылау комиссиясының отырысы өтті. Толығырақ келесі бейнесюжетте. Облыста соңғы 3 жылда 857 көпбалалы отбасы 545 әлеуметтік осал топтағы жандар тұрғын үймен қамтылған. Қазақстан Республикасы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметіне сәйкес, бүгінде өңірде 2822 адам баспанаға мұқтаж. Аталған мәселені шешу үшін президент мұқтаж жандарды қолдау ретінде пәтерді жалдау ақысын субсидиялауды биылғы жылдың мамырына дейін енгізу тапсырды. Жұмысшы топтың жүргізген зерделеуіне сәйкес әлеуметтік осал топтардың отбасылардың кірісінің орта есеппен 70 кей жағдайларда 100%-на жуығы пәтер жалдауға кетіп отыр. Президент бастамасы осы отбасыларға түскен қаржылық ауыртпашылықты жеңілдетіп, қаражаттарын басқа да қажеттіліктерін өтеуге жұмсауға мүмкіндік берері анық. Президент тапсырмасынан хабардар тұрғындар қолдаудың қашан жүзеге асырылатындығын асығып күтуде. Және де қолдау тетіктері туралы ашық көздерде нақты ақпараттың жоқтығына наразылық білдіруде. Нұр Отан партиясының мәселеге қатысты басты ұстанымы талапқа сәйкес нағыз мұқтаж азаматтар қолдауға қол жеткізуі тиіс. Бұл бағдарламада ең төменгі күнкөріс деңгейі 36000 теңгеден аспайтын тұрғындар қамтылады. Осыған орай мемлекет бюджетінен 52 миллиард теңге бөлу көзделген. Ал Атырау облысына 1,7 миллиард республикалық бюджеттен 441 миллион теңге жергілікті бюджеттен қарастырылмақ. Жаңадан ережеге сәйкес мемлекеттік бюджет қаражат есебінен төлемдердің 50%-ын кезекте тұрған азаматтар жекелеген санаттар беріледі. Шығыстардың республикалық бюджеттен ол 80% бөлінсе, жергілікті бюджеттен 20% құрайтын болады. Жеке тұрғын үй қорына жалға алынған тұрғын үй үшін төлемдердің мемлекеттік бюджет қаражат есебінен 50%, алушылар есебінен 50% тепе-тең негізінде жүзеге асырылады. Субсидия ұсынатын отбасы банк азаматтарға жалға берілетін тұрғын үйдің орташа ауданы 60 шаршы метр. Осыған сәйкес еліміздің әр аймағында 1 шаршы метрді жалға алу құны анықталатын болады. Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің 8 ақпандағы бұйрығымен жеке тұрғын үй қорынан жалға алатын тұрғын үй тұрғынжай үшін азаматтардың жекелеген санаттардың төлемдерін тағайындау және жүзеге асыру қағидалары бекітілген болатын. Отбасы банк арқылы азаматтарға жеке тұрғын үй қорындағы жалданған тұрғын үй үшін төлемдердің бір бөлігін тағайындау және төлемдерді жүзеге асыру цифрлық платформа әзірленді. Цифрлық платформа бойынша Қазақстан Республикасының азаматы болу керек, санаты бойынша кезекке тұру керек, отбасы мүшелерінің саны тексеріледі, тұрғын үйдің болу-болмауы қарастырылады. Көмекті кезекте тұрған көпбалалы отбасылар, бірінші және екінші топтағы мүгедектер, жетім балалар мен мүмкіндігі шектеулі баласы бар отбасылар ала алады. Бағдарламаның жүзеге асуының басты мақсаты пәтер бағасын арзандату, әлеуметтік отбасыларды тұрғын үймен қамтамасыз ету. Равиль Ашығали, Тілекқабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.